Қоғамдық көлік тізгіндегендердің тәртібі сын көтермейді. Автобус атты үш күндік жедел алдын алу іс-шарасының нәтижесінде 242 әкімшілік құқық бұзушылық анықталған. Бұдан бөлек тағы 5 жүргізуші әкімшілік жауапкершілікке тартылған. Толығырақ Ардақ Мұратқызы сабақтайды. Автобус жүргізушілерінің жүгенсіздігін жолаушылар жырғып айтады. Жылдамдықты асырып, желмен жарысып, есірп айдайды. Қарбалас уақытта аузы мұрны лық толы автобустың тізгінін ұстап келе жатса да, телефон тұтқасы қолынан түспейді. Жол қозғалысы ережелеріне пысқырмайды. Мұны бүгін тәртіп сақшылары да дәйекті деректермен растады. Үш күндік іс-шараның нәтижесінде 242 әкімшілік құқық бұзушылық анықталған. Ұялы телефонмен жол үстінде үлкен жылдамдықпен анаға маневр жасау, қиылыстарда өз автокөліктерін дұрыс қоймау, бұзушылықтар анықталған болатын. Арттырған үшін бізде 25 жүргізуші жауапқа тартылған, маневрді бұзған үшін ана жол үстінде 69 жүргізуші жауапқа тартылған. Техникалық, мемлекеттік техникалық қарап тексеруден өтпеген автокөліктер анықталған. Бұндай факт бізде 31. Жаяу жүргіншілерді жолдан өткізбейтін жүргізушілер де бар екен. Бұл бағытта 8 шопыр жауапкершілікке тартылған. Тиісті куәлігі жоқ 13 адам және басқару құқығы жоқ, яғни құжаттар болмаған 14 адам қоғамдық көліктің рөліне отырған. Заңды белден басқандардың бәрі де әкімшілік жауапкершілікке тартылған. Үш күндік шарада жолаушылар тасымалдайтын кәсіпорындардың қарамағындағы жүргізушілердің еңбек демалысын сақтамайтыны анықталды. Тіпті медициналық тексерістен өтпей көлікке отырғандар да бар. Бұған кәсіпорын өкілдері еш уәж айтпады. Есесіне өз ұсыныстарын алға тартты. Жолда неше түрлі жағдай болады. Басқа көліктер автобустың жолын жиі кеседі. Мәселен, сондай оқиғаның бірінде жол апатын болдырмас үшін біздің жүргізуші кенет тоқтап қалып, бір жолаушы жеңіл жарақат алыпты. Бірақ ол кісі жүргізушіге сол жерде кінә тақпайды. Бірнеше күн өткен соң ауруханаға барып шағымданыпты. Жүргізушіні бір жылға көлікті жүргізу құқығынан айырып тастады. Сонда ол жолаушы неге бірден сол күні шағымданбады? Бәлкім ол бірнеше күн өткен соң басқа жерде жарақаттанған шығар. Сұрақ көп. Арыз шағым берудің күнін, уақытын нақты белгілесеңіздер. Жыл басынан бері автобустардың қатысымен 10 жол апаты болған. Онда 6 адам қаза тауып, 28 жарақат алған. Бірақ бұл статистикаға соңғы 2 автобустың соғысу салдарынан 75 адам жеңіл жарақат алған жол апаты кірмейді. Өткені қоғамда қызу талқыланған ол оқиға бойынша қылмыстық іс әлі аяқталған жоқ. Ал жарақат алған адамдар өтемақы сұрауға құқығы бар. Сақтандыру полисінің өкілдері міндетті түрде залал келтірген жаққа жүргізуші болсын, материалдық шығын болсын, ішінде отырған жолаушылар болсын, барлығына міндетті түрде заңға сәйкес төленеді. Егер де банағы төлеу жөнінде сұрақтары болса, банағы аз төлем, тағы да басқа да мәселелер болса, азаматтық түрде сотқа жүгінеді алдағы уақытта. Қазіргі мезгілде шешім әлі шығарылған жоқ, тергеу амалдары жүріп жатыр, сот медициналық сараптамалар тағайындалды. Үш күндік шараға 230 тәртіп сақшысы қатысқан. Жол апатының алдын алу мақсатындағы мұндай шаралар жарайланбай-ақ, былай күндерде жалғаса береді. Бейнебақылау камераларының көмегімен құқық бұзушылықтар әшкереленеді. Ал қоғамдық көліктердегі тазалық, жүргізушілер мен кондукторлардың дөрекілігі, мәдениетсіздігі мәселелері бойынша қалалық әкімдік шара қолданбақ. Ардақ Мұратқызы, Ербол Мұрғалиев, Нұрлан Идиров, Алтынбек Қабделов, Қазақстан, Орал.